Теміртауда газ жарылып, 4 адам ауруханаға түсті. Ал 5 қабаттан тұратын үй үйінді астында қалды. Бұған қоса ондағы 80 пәтерде тұрып жатқан отбасылар баспанасынан айырылды. Қабырғалары опырылып, плиталары құлаған үй жөндеуге келе ме? Апаттың жай жапсарын аймақтағы тілшіміз Айман Сағатай тарқатады. Қасқағым сәтте баспаналары үйіндігі айналған 53 тұрғын далада қалды. 5 қабатты үйдің 3-ші қабатындағы жарылыстан кейін 12 пәтердің терезелері шағылып, есіктері жарамсыз күйге түскен. Ал бөлме аралық қабырғалар мен плиталар тіптен опырылып қалған. Куәгерлердің сөзінше апат күндізгі 12-лер шамасында болған. Ужасный взрыв был. Масқара жарылыс болды, балконнан шыны қалдықтары шашылып жатыр. Бірден сыртқа шықтым, көршім балалармен пәтерінің есігін аша алмай жатыр. Оған көмектесіп бәріміз далаға жүгірдік. Сыртқа шыққанда ғана 3-ші және 4-ші қабат түбегейлі опырылып қалғанын аңғардым. Қазіргі таңда төтенше жағдайлар департаментінің 25 қызметкері мен 10 техникасы оқиға орнын қирандыдан тазартып жатыр. Бұл үйді ары қарай мына 2-ші, 3-ші, 4-ші, 1-ші подъезде тұруға бола ма, болмай ма, келешекте бұны қайтадан құруға болады ма, әлде толық жою керек пе бұл подъезде деген сияқты. Сондай жұмыстар қазіргі кезде атқарылып жатыр. Апаттан зардап шеккен 4 адам түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілді. Оның үшеуі алғашқы медициналық көмектен кейін үйлеріне жіберілді. Ал бір тұрғын дәрігерлер бақылауында. Центральную больницу, скорой помощью. Жарылыстан зардап шеккен бір науқастың жағдайы ауыр. Қазіргі таңда оған медициналық көмек толыққанды көрсетіліп, жансақтау бөліміне ауыстырылды. Жарылыс салдарынан далада қалған 80 пәтердің тұрғындарын уақытша орналастыру жұмыстарын жергілікті билік қолға алған. Әзірге 4 отбасы баспанаға мұқтаж, ал қалғандары туыстарын жағалауға мәжбүр. Аталған апаттың нақты себеп салдарын анықтау үшін жедел штаб құрылды. Құзырлы органдар Қылмыстық кодексінің 292 бабы 1-ші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеуді бастады. Аймасағатай Дмитрий Обыр, Атамекен бизнес арнасы, Қарағанды облысынан.